Бүгін Байқоңырдан Союз ТМ 18М ғарыш кемесінің ұшырылу жайында халықаралық ақпарат құралдары да жарыса хабар таратып жатыр. Осы кезге дейін жарыққа шығып үлгерген мақалалардың бірін Russia Today телевизиялық компаниясы жариялады. Басылымда Қазақстан және Дания үшін Союздың ұшырылуы тарихи маңызды оқиға. Халықаралық ғарыш станциясына аттанған 500-ші миссия құрамындағы Айдын Айымбетов космосқа шыққан үшінші қазақ болса, Андреас Могенсен орбитаға аттанған алғашқы даниялық азамат. Бұл толқыған сәтте Байқоңыр алаңына жиналғандар демін ішіне тартып, біраз үнсіз тұрып қалды. Ал Могенсеннің жұбайы жарына ақсабар тілеп, көз жасын әрең ұстап қала берді деп жазылған.